Қарағандыда порно роликтер сатты деген күдікке ілінген Бикеш полицейлерді сотқа бермекші. Тергеу мәліметінше 30 жастағы қала тұрғыны өзінің қатысуымен арнайы бейнетаспаларды түсіріп желіде саудалаған. Әр роликтің бағасы да белгіленген, тіпті қомақты қаражат берсе өзімен де жыныс қатынасына түсуге болатының жариялапты. Бірақ Яна Шарабокова полицейлердің бұл айыптаулары дәлелсіз және негізсіз деп санайды. Полицейлер болса, порно роликтермен тән саудасын жасаған қыздың кінәсін дәлелдеп беретініне сенімді. Яна Шарабокова желіде нью модель ретінде танымал. Оған сылқымның инстаграм парақшасындағы суреттер дәлел. Тырдай жалаңаш күйіндегі фотоларын тамашалаушылар да жетіп артылады. Танымал модельдің шырт ұйқысын жарым түнде полицейлермен арнайы жасақ сарбаздары бұзған. Оның бейне түсірумен жарықтандыру құралдары қоршаған жұмыс орнымен жыныстық қатынаста қолданатын ойыншықтары тәркіленген еді. Яна, фото видео түсірілімді өзім үшін жасаймын, роликтердің саудасына еш қатысым жоқ дегенді айтады. Видео с моим участием. Менің қатысуыммен жасалған видеоролик желге тараған, бірақ мен ол видеоны өзімнің танысыма ғана жібергем. Ал оны саудалаған телеграм арнаның Украинада тіркелгенін полицейлер анықтадық деп отыр. Алдымен сол телеграм арнаның кімге тиесілі екенін анықтап алмай, неге маған шүйліккендерім түсінбеймін. Жалаңаш денесін көрсетуге құмар ару полицейлердің кәсіби деңгейі төмен дейді. Дәлелсіз, дәйексіз ұстау операциясын жасап, оның бейне түсірілімін ертеңгі күні елге жария еткені мұның ар ожданына нұқсан келтірген. Олар мені жүзікші етіп көрсетті. Менің осы шағын қалада туғандарым мен таныстарым көп. Мен тәнімді саудалайтын өз өзіме жау емеспін. Парақшамды жүргіземін, модель бизнесмен айналысамын. Ал полицейлер бұл Бикеш сүттен ақ судан таза емес дейді. Тергеу құпиясына байланысты айтылмайтын, бірақ нақты дәлелдеріміз бар деп отыр. Біз қазір бұқаралық ақпарат құралдарына ол істің толық мән-жайын ашып айта алмаймыз. Полиция қызметкерлері бұндай жедел іздестіру жұмыстарын тектен-тек жасаған жоқ. Сондықтан да осы қозғалған қылмыстық істің негізінде барлық жинақталған дәлелдемелер сотқа жолданатын болады. Яна Шарабокова қазір адвокатының артынан еріп айтқанын істеп жүр. Өзіне тағылған айыптар бойынша сотта жеңіп шығатынына сенімді. Содан кейін полицейлердің өзін сотқа бермек. Дегенмен тәртіп сақшылары тергеу құпиясына байланысты айтылмағандарды сот барысында жайып саламыз деп әліптің артын бағып отыр. Саят Дәулетжанұлы, Николай Колесниченко, КТК, Қарағандыдан.